Шишинск қаласындағы әрқайсысы 45 пәтерлі болатын 3 үйдің құрылысы былтыр басталған еді. Қазіргі уақытта біреуінің екінші қабаты, ал қалған екі үйдің іргетасы қаланып болды. Бұл 3 нысанда биыл жыл аяғына дейін қолданысқа беріледі деп күтілуде. Шишинск қаласында 9 жыл бұрын көшіп келген Жасұлан Ашкеевтің баспана кезегінде тұрғанына біраз болды. 3 баласы бар. 4-ші нәрестені күтіп отырған отбасы жуырда көп балалы жанұялардың қатарына қосылмақ. Сондықтан биылдан қалмай өз үйім болса деп армандайды. 19-шы жылы өзім де сол баспанаға кезекке тұрған болатынмын. Жақын арада сол кезектен бір пәтер алуға үміттімін. Және де осы қаламыздағы тұрғындардың да осы салынатын үйлерден біразы пәтерге қол жеткізеді деп ойлаймын. В городе Щучинск проект 5. Шучинск қаласында көп қабатты 5 үйдің жобалық сметалық құжаттары әзір. Оларды салу үшін бюджеттен қаржы алуға өтініш берілді. Ал 9 қабатты 3 үйдің жобасы дайындалып сараптамаға жіберілді. Сондай-ақ Зеречный шағын ауданында медицина қызметкерлеріне арналған 45 пәтерлі үй салынады. Ал Көкшетаудың өзінде биыл көп қабатты 8 үй қолданысқа берілмек. Пәтерлер кезекте тұрған көп балалы отбасыларға беріледі. Облыс орталығында жалпы баспанаға мұқтаж 9 мыңнан астам адам бар. Солардың бірі Мапруза Омарова 17 жылдан бері пәтер жалдап келеді. Менің очередьқа тұрғаныма, үйдің очередьіне уже менде 17 жыл болды тұрғаныма. Енді биыл үйлер беріліп жатыр ғой. Алла жазса, осы биыл беріледі деп үй алам деп ойлаймын. Қазіргі очередім 56-шы. Мен тезірек жылжып, осы өзім үйім болсын деп, өзім баспанам болсын деп тілеймін. Мемлекеттік бағдарлама бойынша тұрғын үйлер Сарыарқа шағын ауданында бой көтеруде. Құрылысшылар мерзімінде үлгеру үшін қазір жұмысты үдете түскен. Все нормально, полным ходом идет. Тоқтаусыз жұмыс істеп жатырмыз. Жалақымыз да жақсы, кешіктірмейді. Жалпы бұл шағын ауданда жаңадан салынып жатқан үйлер көп. Мына баспананы да жақында тапсырамыз. Жаңа ауданда құрылыс қарқынды. Әлеуметтік нысандарды салдым жатырым. Алайда проблема да жоқ емес. Проблема с кирпичом, проблема с плитами. Кірпіш, бетон плиталар тапшы болып тұр. Алайда біз оны күнделікті жұмыс кезінде шешіп жатырмыз. Кейде қаржыландыру жетпей жатады. Облыстық республикалық бюджеттен көмек берілуде. Материалдың қымбаттауына байланысты 8 жобаға түзетулер енгізілді. Қазір 16 үй салынып жатыр. Оның жартысын биыл аяқтаймыз. Жалпы Ақмола облысында жоспарға сәйкес биыл 14 жалдамалы ипотекалық несиеге 22 жаңа үй беріледі. Барлығы 1600 пәтер. Оған қоса жекеменшік компаниялар салып жатқан тұрғын үйлер де бар. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Көкше ақпарат.